Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі экономикалық талдау және қаржы есептілігін талдау пәні арнайы экономикалық пәндер оқытушысы Байшымыров Досжан Жанболатовичтің есеп және аудит мамандығының 3-ші курс білім алушыларына арналған видео сабағы. Сабағымыздың тақырыбы кәсіпорындағы еңбек өнімділігін талдау. Мақсаты: білімділік. Кәсіпорынның еңбек өнімділігін талдауды үйрену, дамытушылық, еңбек өнімділігінің нәтижесін қаржылық есеп беру нысандары мәліметтері негізінде талдай білу, тәрбиелік, маман ретінде аталған қаржылық көрсеткіш талдай отырып, адал қорытынды шығара алу. Кәсіпорындағы сағатпен есептелгендегі орташа уақыт мерзімі кәсіпорындағы еңбек өнімділігінің негізгі факторы болып табылады. Кәсіпорында еңбек өнімділігіне ықпал етуші факторлар екі топқа бөлінеді. Біріншісі өндірістің еңбек сыйымдылығының өзгеру факторлары, екіншісі өндірістің еңбек өнімділігін бағалаудың құндық факторлары. Еңбек өнімділігінің деңгейін бағалау үшін жалпылама, жеке және көмекші көрсеткіштер жүйесі қолданылады. Аталған көрсеткіштер жеке-жеке берілген. Жалпылама көрсеткіштерге бір жұмысшының орташа жылдық өнімді жасауы, бір жұмысшының орташа күндік өнімді жасауы, бір жұмысшының орташа жылдық өнімді жасауы, бір жұмысшының орташа жылдық өнімді жасауы жатады. Жеке көрсеткіштерге белгілі бір өнім түрінің еңбек сыйымдылығы бір адам күніне натуралдық бірлігі ретінде. Екіншісі белгілі бір өнім түрінің еңбек сыйымдылығы жатады. Көмекші көрсеткіштерге белгілі бір жұмыс түрі бірліктерінің орындауға жұмсалатын уақыт шығындары және уақыт бірлігінде орындалған жұмыстар көлемі жатады. Бірінші топқа өндірістің техникалық даму деңгейі, оның тиімді ұйымдастырылуы және өнімді өндіруде кеткен ақауларды түзетуге жұмсалған өндірістік емес шығындар жатады. Екінші топқа өнімдерді өндіру көлемінің өзгеруі, өнімнің құрылымының өзгеруі және өнімді өндіруге қажетті шикізаттарды, материалдарды жеткізу жатады. Бұл факторлардың еңбек өнімділігіне ықпалын анықтау үшін тізбектеп есептеу әдісі қолданылады. Бұл әдіске сәйкес жоспарлы және нақты еңбек өнімділігі салыстырылады. Еңбек өнімділігіне ықпал ететін тағы бір маңызды факторға кәсіпорындағы жұмыс уақыты және жұмыс тәртібі жатады. Кәсіпорындағы еңбек өнімділігі келесі формуламен есептеледі. Яғни өнімді өткізуден түскен табысты жұмыскерлердің санына бөлу арқылы. Кәсіпорында қормен қамтамасыз етілу көрсеткіші осында жұмыс істейтін әрбір жұмыскерге шаққандағы негізгі құралдардың мөлшерін білдіреді. Яғни әрбір жұмыскерге негізгі қорлардың жеткіліктігін көрсетеді. Аталған көрсеткішті табуымыз үшін ұзақ мерзімді активтерді жұмыскерлердің санына бөлеміз. Қор қайтарымдылығын көбейтудің ең басты шарты еңбек өнімділігінің өсу қарқынын қормен қарулану көрсеткіштерінің өсу қарқынынан арттыру, яғни артық деңгейде ұстау. Қорытындылайтын болсақ, өнімнің еңбек сыйымдылығы мен еңбек өнімділігінің арасында жоғары кері пропорционалды тәуелділік бар. Сондықтан жалпы өнімнің үлестік еңбек сыйымдылығы жұмысшылардың орташа сағаттық өндіру жұмыстары сияқты факторларына байланысты болады. Кезектегі талдау процесінде өнім түрлері бойынша үлесті еңбек сыйымдылығының көрсеткіштерін зерттейді. Үлесті еңбек сыйымдылығының орташа деңгейінің өзгерісі өнімнің жеке түрлері бойынша оның деңгейінің өзгерісі есебінен және өндіріс құрылымы есебінен болуы мүмкін. Талдау соңында өнімнің жекелеген бұйымдарға және тұтастай алғанда кәсіпорынға меншікті еңбек сыйымдылығының резервтерін анықтайды. Үй жұмысы Қазақстан нарығында қызмет ететін кез келген шаруашылық жүргізуші субъектісінің еңбек өнімділігін талдау.